Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатындағы Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын актриса Арай Амантауованың отбасынан алып, елімізге белгілі хореографтар Еркебұлан және Хадиша Ағымбаевтар отбасына жолдаймыз. Қара бұқан сөйледі. Жылқы ішінде аланы, жоқтабек Қобылан баланы. Аты қалар деймісің өзіңнен үлкен ағаны. Осынау белдің астында қос дәулет кетіп барады. Тайбурыл атты құтыртып, оған да келді сыпыртып. Үлкені едің арма деп, алдыңда кісі бар ма деп. Ол да айтады аланы, жоқтабек Қобылан баланы, қылшық жүнді қараны, осынау белдің астында ақ қозы кетіп барады. Тайбурылды құтыртып, оған да келді сыпыртып. Ол да айтады аланы, қылшық жүнді қараны. Адасты деп ойлап ек Қобыланды сынды баланы.